Біліп жүремінге қош келдіңіз, біліп жүремінге жазылыңыз, өтініш. Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театры 1934 жылы 13 қаңтарда Мұхтар Әуезовтің либреттосы Айман Шолпан музыкалық қойылымымен ашылды. Иван Коцыке өндеген халық өлеңдері мен күйлері орындалды. Қойылым көпшіліктің көңілінен шығып, әсері зор болды. Жаңа театрдың ашылуы бүкіл елге таралды. Әрине, опера театры бұл ең алдымен бүкіл өмірлерін ең әсем өнердің бірі театрға арнаған интуизистердің, әдебиет қайраткерлерінің, сазгерлердің, жазушылардың, суретшілердің, жақсы вокалдық қабілеттері бар әртістердің ең сүйікті жұмысы. Бұл адамдар ұлттық мәдениеттің тарихына енген. Олардың іс-әрекеттері 70 жыл бойы дамып жалғасуда. Олар бұрыннан бері Қазақстанның музыкалық мәдениетінің кемеңгерлері болып табылады. Әртіс Күләш Байсейітова, режиссер Жұмат Шанин, әнші және режиссер Құрманбек Жандарбеков, әнші, режиссер және драматург Қанабек Байсейітов, биші Шара Жиенқұлова, әнші Манарбек Ержанов, суретші Анатолий Ненашев, жазушылар Мұхтар Әуезов, Ғабит Мүсіреп, Сәбит Мұқанов, Бейімбет Майлин, сазгері Евгений Брусиловский. Бірінші қойылымның нәтижесімен рухтанған, шабыттанған әнші артистер, кәсіптік білімдері жоқ режиссерлар шығармашылық құмарлықпен театрдың опералық репертуарын құруға кірісті. Евгений Григорьевич Брусиловский Қазақстанның ұлттық опералық өнерінің бастауын салған театрдың бірінші сазгері болып табылады. Театрда қойылған келесі қойылымдар Қыз Жібек, Жалбыр, Ертарғын. 1935 жылы Куйбышевский опера театрының базасында орыс опера группасы құрылды. Кәсіптік ұжым қысқа мерзім ішінде орыс және әлем опера классикасының 9 қойылымын жүзеге асырды. Бұл Кармен, Евгений Онегин, Пиковая дама, Демон, Фауст, Аида және тағы да басқа. 1938 жылы Петр Чайковскийдің Лебединое озеро балеті балет группасын құрылуының бастауын салды. Бұдан әрі Конек-Горбунок, Раймонда, Бахчисаринский, Фонтан қойылымдары қойылды. Осы жылы Великановтың Қалқаман мен Мамыр атты бірінші қазақ балеті қойылды. Біліп жүремге жазылыңыз, лайк басыңыз.